Еліміздің 3300 мектебі мен 4200 балабақшасында лицензияланған күзет қызмет жоқ. Бұл туралы бүгін Ішкі істер министрлігінің өкілі Серік Құспанов мәлімдеді. Оның айтуынша, білім ордаларын күзету мәселесін жергілікті атқарушы органдар мен оқу-ағарту министрлігі бірлесіп шешуі керек. Өйткені арнайы мекемелерді жалдауға қомақты қаражат төлеу керек. Ал мектеп әкімшілігі оқушылар мен олардың сөмкелерін тексеру жайын өз бетімен реттеуге міндетті. Қажет болса, күзет компаниясы жалдағанда осы бапты келісім шартқа да қосуға болады деді Серік Құспанов. Сондай-ақ Петропавл қаласындағы мектептердің бірінде болған оқиғадан кейін ведомство күзет қызметіне қойылатын талаптарды күшейтті. Мәселен, енді оларда 2 мобильді бригада, қару-жарақ және бақылау орталығы болуға міндетті. Қазір елде барлығы 6702 мектеп пен 5585 балабақша бар. 3404 білім ордасында және 1371 балабақшада лицензияланған күзет қызметі бар. Олардың жартысы дабыл қағу батырмасы және мобильді бригадамен қамтамасыз етілген. Қалған мекемелерде әзірге кәсіби күзетшілер жоқ. Олардың жұмысына қомақты қаражат төлеу керек. Сондықтан жергілікті әкімдіктер осы мәселені қолға алып, бұл шығынды өтеу үшін бюджеттен ақша бөлуге тиіс. Среднее учебное заведение.